Сәлем, достар! Қалайсыздар? Бүгін біз сіздермен Бүргөлік тауындағы турбаза деген жерге барып демалатын боламыз. Білмеймін, мына видеода неге сәлемді айтпағанымды, не үшін қайда бара жатқанымызды айтпағанымды, бірақ видеоны өзімізбен өзіміз осылай бастап кете беріппіз. Ал, достар, бізбен бірге болыңыздар. Видео қызықты болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта керемет видеолар салатын боламыз. Так, біз магазинде зат алып жүрміз. Міне, Алек, мындай сок. А, осындай керек па саған? Малюсенький сок. Қандай? Онда мынаны қоя сал. Мынау рифленый мед и паприка. Паприка нормально ма? Вот, кеттік онда. Иә. Нан алдық па? Магазиннен аман есен шығып алдық әйтеуір. Ал, достар, біз суретке түсуге тоқтадық. Исен, ей, мына согын ұстап алыпты ғой қолына. Осындай жер екен, жаңа жол дейді. Ал. Біздікілер уже гүл теріп бастады. Мынау бар ғой. Маған негізі бар ғой. Былай қыдырған кезде шомылу бірдеңе деген ұнамайды екен. Табиғат ұнайды екен осындай. Кәне, көрсетші. Қаш қандай әдемі. Мен одуванчик деп ойлаппын алыстан. Шынымен де одуванчик Тауда. болып көрінді. Қандай күшті. Ух ты. Айфонның осы несіне риза боламын ғой ше. Тып тынық алады ғой прям. Маған гүл беріп жатыр Мақсат. Маған папаң қызыл гүл тауып берді ғой, қасай. Мынау мынаны да бар. Супермен! Кетіп бара жатыр. Ал, біз келдік, келіп қалыппыз ғой уже. Байқамай әдейі келіп қалыппыз. Привет! Привет! Привет деп неше рет айттым бүгін. Осындай күшті жер екен. Қараңыздар. Мына жақта тапчандары бар екен ғой. Мама. Жан! Жан! Мама! Привет! Привет! Міне, достар, біз келдік. Мына жерде мындай фонтан сияқты бәле. Привет! Сен ше, привет дей береді екенсің, иә? Сәлем, сәлем, Міне. достар. Біз қазір атқа мінеміз, барып. Ананы істейміз, мынаны істейміз, бәрін істейміз. Мә, міне балықтар. Міне, міне, көшесіне. Жақында көп. Жақсы. Мақсат балалармен балық қарап жатыр. Или осы жақта ұстай ма балықты, сондай бірдеңе в общем. Осы жақта ма балық? Ұстадың ба? Ойбай! Қайсы? А, бірақ балық па сонда? А, міне, міне. Міне, міне, міне. Көп екен ғой. Жейміз ба? Каусар ұстады мына балықты. Дәу ғой анау, иә, жетеді ғой бәрімізге, иә? Көрдім, ей. Ал, достар, біздің балығымыз келді. Қараңыздар, қандай күшті. Мына мангалға піскен балық. Шашлык қой, кәдімгі шашлык. Мангалға піскен шашлык. Мына неден шықтық, киіз үйден. Бір біреулеп өтеміз ғой деймін, наверное. Иттерді аунап бүйтіп кететін сияқтымыз ғой. Давай, өте, өте бер сен. Мен емес, бірінші. Ерден, сен менің арқамнан жүрмесей. И көтереді екен ғой мынау қасқа. Жүр. Короче, біз осындай юртадан шықтық тоже. Қазір жаңағы бір нелері бар еді, там качели, анау мынау. Каусар, точно осы жақпен баруға бола ма? Қараңыздар, қандай күшті, мынандай прям судың жағасында. И былай балық. Мына балықты, достар, мен сіздерге енді айтып жеткізе алмаймын дәмін ше. Прям енді супер. Мен қазір Лично өз басым бұндай балықты мүлдем жемегенмін, бірақ Кәусарға онша қатты ұнамаған сияқты. Міне, біздікілер. Күшті алдыға. Өзі қорқып, әрең дегенде шықты ғой осы неге, сырғанаққа. Енді төбесіне шығып алып, құтырып тұр. Кел, кел, қолымнан ұста. Жіберсей болды ма? Сырғанайсың ба? Давай. Уиу! Күшті ме екен? Кел, тағы барамыз да. Ұнамады ғой деймін. А еще мынандай алтыбақан бар. И мына жақта мынандай бар. А ана жақта тоже мынандай алтыбақан бар, міне. Вот екен, как раз қазір соған барамыз. А ана екеуін алтыбақанға отырғыздық. Айсұлтан қорқып жатыр. Мен телефоным қайда? Менде. Толик, қазір қорықсам, Бекежан келеді сенің орныңа. Міне, Бекежан. Қыз мына жақта мені күтіп тұр. Бүкіл адамдарды жіберіп, очередь алып ұшамыз. А, дайын ба? Алтыбақанға айтып қойдың ба, мамам келіп жатыр ана жақта добалдай деп? Я, не істеп жатсың? Таракан. Кән таракан? Чипсы. Кән таракан? Ойбай, таракан. Алек, тұршы, кән. Фотоға түсірем, қара. Е, тұрса, е. Вот, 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 вот. Ал, достар, біз үйге қайттық. Біздің влогымыз осымен аяқталды. Видео қызықты болса, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Иә, уже шаршаған, ұйықтап жатыр.